Алматыда жас кәсіпкерлікті қолдау қалай жүзеге асуда. Бизнеске беріліп жатқан қайтарымсыз субсидиялар нақты сол бағытта жұмсалып жатыр ма? Қаладағы қоғамдық кеңес мүшелерін алаңдатып отырған мәселе осы. Олар елде жүріп жатқан бағдарламалар шеңберінде ашылып жатқан кәсіптер мен кәсіпорындардың қаншалықты сапалы қызмет атқарып жатқандығына күмәнмен қарайтын көрінеді. Бұл түйткіл қоғамдық кеңестің кезекті талқылануына салынды. Тақырыпты тілші жалғастырсын. Кеңесте жас кәсіпкер, бизнес бастау бағдарламалары бойынша оқыған жастар, тәжірибелі бизнесмендер, мемлекеттік емес ұйым мүшелерінің ұсыныстары тыңдалды. Өзекті деген мәселенің бірі жаңа стартаптарға қолдау көрсету. Бұл ретте тың бастамаларға басымдық беру туралы ұсыныс қоғамдық кеңес мүшелері тарапынан бірден қолдау тапты. Мақсатымыз негізі осы жастардың кәсіпкерлігін осы яғни Алматыда бірінші дамытуымыз керек. Яғни Алматыда өткен Алматы кіші кәсіпкерлердің орталығы. Алматының мысалға деңгейі, мына кәсіпкерліктің деңгейі мысалға өте жоғары, және мына біздің мемлекетке қарасақ, біздің бүкіл Қазақстанға қарасақ, Алматы бірінші орында деп айтуға бара. Бүгінде жас кәсіпкер бағдарламасы бойынша Алматыда 2700-ге жуық НИТ санатындағы жастар екі апталық оқу курсын аяқтаған бойы 505 мың теңгеден қайырымсыз несие алып, өз кәсібін ашып алды. Одан бөлек бизнес бастау жобасы аясында 4000-нан астам азамат жеке ісін бастады. Бұл қалалық кәсіпкерлер палатасының ресми ақпараты. Алайда қоғамдық кеңес мүшелері бұл мәліметтердің қаншалықты шындыққа жанасатынын саралап көрмек. Студенттер ең көп орналасқан қаладағы мына жастарға деген кәсіпкерлікті дамыту бойынша қандай көмек көрсетіліп жатыр, қаншалықты деңгейде орындалып жатыр, қаншалықты деңгейде сапалы орындалып жатыр, тек қана есептік көрсеткіш емес, сапа жағынан. Және де бүгін біз осы жерде тағы да не жетіспейді, қандай кедергілер бар, қалай жұмысты жүйелі түрде жүргізуге болады деген сияқты сұрақтардың жауабын қарастырып іздейтін боламыз. Алматыда сондай-ақ стартап жобаларды іске асыру бойынша қалалық кәсіпкерлікті қолдау басқармасы жаңашыл инновациялық бастамаларды демеуге арналған бірыңғай орталық ашқан болатын. Бүгінде өз кәсібін домалатқысы келетін жастарға бұл мекеме айтарлықтай көмек көрсетуде. Биылғы жыл үлкен іс атқарды. Оларға арналған арнайы бірыңғай бір орталық ашылды. Сол орталықтың жұмысы осы 2 айдың ішінде міне жүріп жатыр. Бір орталықтан өз ісімді бастап жүргізем деген жас кәсіпкерлеріміз деген көп деген мәселелер бойынша сол жерде мемлекеттік қолдау таба алады. Кеңесте қаралған мәселелер тыңғылықты сараланып, мемлекеттік үйлестірушілерге ұсыныс ретінде жіберіледі. Қоғамдық кеңес мүшелері болса, мұндай кездесулердің нәтижелі болатынына сенімді. Сая Меңдеке, Нұржан Оразбеков, Алматы телеарнасы.